жолдастар 24-ші есе бұрнекті ақшамдаңдар дейді. Мынау жаңағы келтіру формуласына келіп тұр жаңағы да, е? Тағы да. 1 минус синус квадратты жазып қояйық. Синус квадратты жазып қойғанда, так, қараңыздар достар, 270 градус дегенді тағы да өзімізше жаңағы көз алдымызға елестетеміз, е? 270 градус деп отырған ол менде төменде тұр. Төменде тұрса, басымызды төменге қаратамыз, яғни басымызды иземіз, иә? Басымызды иземіз деген сөз, ол бізде функция өзгереді деген сөз. Иә деп жауап беріп отырмыз, яғни синустың орнына бізде енді косинус квадрат болады. Косинус квадрат, плюс альфа дегенім, ол менде 4-ші шеректе жатыр деген сөз. 4-ші шеректе косинустың таңбасы плюс. Сонда менде 1 минус косинус квадрат альфа шықты. Бірден косинус квадрат альфаны алып тастасам, менде синус квадрат альфа болады, иә? Бұл формуланы білесіздер, екеуінің қосындысы 1-ге тең деген формуладан шығып тұр. Келесі 1 минус, мына жерде де қараңыздар, 270 градус беріліп тұр. Біз білеміз, 270 градуста жаңа уже өзгереді екенін, яғни косинусты аламыз да синусқа өзгертіп жібереміз. Синус квадрат альфа деп. Так, мына жерде достар, бізде таңба минус екен. Бізде мына жерде плюс альфа минус альфа дегенге көп мән бермейміз. Неге? Себебі бізде квадратпен тұрғаннан кейін ол таңбасы уже плюсқа айналып кетеді, иә? Мысалы, қараңыздар, мына жерде бізде 270 градус болғаннан кейін функция өзгерді, ол синус квадрат болып. 270 минус альфа деп отырғаным, ол менде 3-ші шерек, иә? 3-ші шеректе синустың таңбасы негізі минус. Бірақ ол квадраты тұрғаннан кейін минустың квадраты бәрібір плюс болып кетеді. Сондықтан бұл таңбаға влиять етпейді. Бірден синус квадрат алып тастағанда косинус квадрат болады. Түсінікті ғой, иә? Енді тек қана получается біз ғана функциясына ғана қараймыз. Функция өзгере ма, өзгермей ма, ал таңбасын тексермейміз. Ары қарай 1 минус синус квадрат 360 градус дейді. 360 градус менде оң жағында жатыр, иә? Яғни басымызды шайқап қарадық. Ал оң жағында жатырса, жоқ, функция өзгермейді деп жауап береміз. Сонда синус квадрат альфа болады. Таңбасын қарамаймыз, достар. Себебі тағы да айтам, квадрат болғаннан кейін таңбасы маңызды емес. Минус болса да, ол квадраты бәрібір плюс болып кетеді. Бірден синус квадрат алып тастасам, менде косинус квадрат альфа шықты. Так, келесі 1 минус 360 градуста функция өзгермейді, сондықтан косинус квадрат альфа шығады. Бірден косинус квадрат алып тастасам, синус квадрат альфа болады. Так, 1 плюс котангенстің 270 градус дейді, яғни ол төменде, иә, басымызды төмен қаратты, яғни изеп жатырмыз. Функция өзгереді деп жауап береміз, яғни тангенсті котангенс квадратқа ауыстырып жібереміз. 1 плюс тангенс квадрат альфа дегеніміз бізде формула бар еді. Ол бізде 1 бөлінген косинус квадрат альфа тең. Келесі 1 плюс тангенс 360 градуста дейді, яғни оң жақта жатыр. Басымызды шайқадық, функция өзгермейді. Сонда тангенс квадрат альфа қала береді. 1 плюс тангенс квадрат альфа деген 1 бөлінген косинус квадрат альфа деген формула арқылы келтіреміз.